қатерлі ісікті өзімізде емдеуге болатынына қарамастан, маңғыстаулықтар шетелдік мамандарға жүгінгенді жөн санайды. Аймақта онкологиялық ауруға қарсы дәрі-дәрмек тапшылығы да жоқ. Ең бастысы, науқастарға қажет дәрілер тегін беріледі, дейді орталық қызметкері. Көптеген науқастар адамдардың үгіттерімен барып, мысалы шетелге барып, қымбат-қымбат дәрілерді сатып алады. Ол дәрілердің кейін мына жаққа алып келгенге, мысалы температура сақтау режимдері болады, оларға ол сай келмей қалады. Пәленбай миллионға он кредит алып, мысалы да бастарын қауіп-қатерге тығып алады. Ол дәрілер бізде өзіміздің Қазақстанда да бар, өзіміздің осы онкологияда да бар. Маңғыстаулық науқастарды шетел асып кетпей, өзімізде ем қабылдап, тегін дәрі-дәрмектерді алып емделуіне кеңес береміз. Қазір онкологиялық диспансерде 4000-ден астам адам ем қабылдап жатыр. Солардың бірі Шұбатхан Бекмағанбетов. Ол осы орталыққа 2 жылдан бері келеді. Аққалаттылардың қызметіне көңілі толатынын айтады. Өте тәуір больница деген. Емді алып жатырмыз. Дәрі-дәрмек жеткілікті. Сұрасаң үлі ғой дәрі-дәрін тауып береді. Онда шамалы жерде жоқ қазір, қай жерге барсаң да. 3 күн жатамыз осын ішінде. 3 күннен кейін шығарып жібереді, және 15 күннен кейін келіп, мысалы 10 күннен 15 күннен кейін өздері шақырып белгі не қояды, числа осында числа да келді. Сосын анализін тапсырып келесің де жатасың ары қарай. Медициналық мекемеде пациенттер үшін барлық жағдай жасалған. Ғимарат заманауи технологиялармен түгелдей қамтамасыз етілген. Диспансер басшылығының айтуынша, онкологиялық ауруларға диагностика жасап, оны емдеуге жергілікті дәрігерлердің білімі мен білігі де толық жетеді. Сондай-ақ мұнда жұмыс істейтін 50-ге жуық маман үнемі білімдерін жетілдіріп отырады. Жалпы онкологиялық орталықта 50-дей дәрігер бар. Барлығы жоғары білімді. Келесі жылы тағы бірнеше жас маман солардың қатарына қосылуы керек. Оған қоса дәрігерлеріміз өздерінің біліктілігін арттыру үшін басқа мемлекеттерге барып білім алып келеді. Одан бөлек, алдағы уақытта облыста ядролық медициналық орталық салу жоспарланып отыр. Нысанның ашылуы келушілерге көрсетілетін медициналық көмектің сапасын арттыруға мүмкіндік бермек. Әзірге ондай орталық еліміздің үш қаласында ғана бар. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, жаңалықтар.